Selametsiz ve Batı okurlar. Bugün biz yuvarı kenyolu teknikası fani boyunca 21 leksiyonu ötkizemiz. Bu leksiyonu dayındağan Bekirjan Akbeyesi Mamedinovic energetik ol diyeler kartasının ağa okutusu. Bugünkü takırımız askın kenyolu'den kurganız. Жоғарыда айтылғандай индукцияланған асқын кернеулер электростатикалық және электромагниттік индукцияның әсерінен пайда болады. Негізінен найзағай жақын тұрған объектілерді соққан кезде электр берілісі желілерінің дел деген динелектрик передачи сымдарына пайда болады. Олар найзағайдың тікелей соққысына қарағанда айтарлықтай жиі кездеседі. Асқын кернеу аз, бірақ бәрібір ондаған және 100 мың вольтқа жетеді. Бұл жағдайда оларға осы қондырғыда да электрмен байланысқан барлық нысандар ұшырайды. Электр жабдықтарын оқшаулау сапасы вольт секундтік сипатталармен сипатталады. Бұл суретте көрсетілген мінекей вольт секундтің мерзімесі. Мы бірінші, мы екіншісі, екі түрі көрсетілген. Яғни бұзылу кернеуінің уақытқа тәуелділігі. Абсцисса ось-та микросекундтарды уақытты, ал ордината ось-та асқын кернеу импульсының немесе толқынның амплитудасының беріледі. Киловольтпен немесе мың киловольтпен. Онда бұзылу орын алады. Объект оқшаулының тесілуі. Тесілу деген ол пробой деген сөз. Пробой изоляция. Мұндай сипаттамалары сипаттамалар зертханаларда қабылданады. Онда найзаға импульсіне ұқсас импульстар арнайы кернеу импульс генераторларынан алынады. Найзаға импульсінің ұзақтығы микросекундтармен өлшенетіндіктен кескі уақытын анықтау үшін инерциясыз құрылғылар қолданылады. Катодты осциллографтар. Сыртқы оқшаулаудың, яғни ашық ауада жұмыс істейтін құрылғылардың сынақ кернеуі найзаға кернеуінен айтарлықтай төмен, бірақ номиналды кернеуінен әлдеқайда жоғары. Мысалы, 10 киловольт төмендеткіш трансформатордың оқшаулауы 75 киловольт амплитудасы бар толық кернеу толқынына төтеп беру керек. Ал оқшаулаудың тесілуі орын алатын үзіліс толқының биіктігі кемінде 90 киловольт болу керек. Индукцияланған асқын кернеулерден қондырғыларды найза қорғаныш құралдарының
разряд тавышла көмегімен қорғалайды. Разряд тавышы әр фазаға жалғанған және жерге тікелей немесе қосымша R жұмыс кедергісі арқылы қосылған ауа ұшқынның бос орындарынан тұрады. Ұшқын саңылауларының өлшемдері разрядтауышын вольт секундтік, екінші вольт секундтік сипаттасы қорғалатын объектінің бір вольт секундтік сипаттамасын төмен түсетін етік таңдалады. Қайтадан көрсетіп алайын бұларды. Мінекей мынау жаңағы біз айтқандай бұл разрядтауышыдікі, мынау жаңағы объект. Вот секунд мерзімелері. Нәтижесінде ұшқын саңылауының тесілуі және импульстің жерге түсуі импульстік амплитудаға жеткенде дейін, яғни қорғалатын объектінің тесілу кернеуінен аз кернеу мәнінде болады. Көріп отырғандай, импульстің кернеуі ең жоғары деңгейге жетпейді. Демек, ер разрядтаушы дұрыс таңдалған болса, қорғалған объектіге зақым келмейді. Сонымен қатар разрядтаушының міндеті қондырғының жұмыс кернеуінің әсерінен ұшқын саңылауларында пайда болған электр доғасын сөндіру болып табылады. Шындығында асқын кернеуі толқыны барлық үш фазалық сымдар бойымен қозғалады және барлық үш ұшқын аралықтары арқылы жерге түседі. Осы уақыт аралығында саңылаулардың ауасы иондалып, өткізгіштікке ие болады. Және олар арқылы қысқа тұйықталу тогы өте бастайды. Электр доғасын құрайтын жұмыс кернеуінен. Егер доға уақытында сөндірмесе, релейлік қорғаныс жұмыс істейді және қондырғы сөнеді. Бұл өте жағымсыз. Найзағайдан қорғаудың ең қарапайым құралы ол мүйіз разрядтаушы деп аталатын немесе негізгі ұшқын саңылауы. Ол диаметрі 10-12 мм болатын дөңгелек болаттан жасалған үш жұп шабықтан орындалады. Бес түрінде бүктелген. Бұл разрядтаушы мінекей мынау
Tur attığı süreti gösterilgen. Sorakta yiyin bastı ırkın arası. Мен ким на ек мимиизи жана айтылгандай. Her fazada bir elektrot jellik sımga al ikincisi jengerletin jengerlegen bolat traversaga nemesi Трио ағаш болса, желендіруш түсірме сымға қосылады. Түсірме сымға қосылады. Импульстен кейін пайда болатын қысқа тұйықталу тогы. Санлаудың мейіздері арасында электр доғасын тудырады. Бұл доға электродинамикалық күштер мен ауаның жылу ағындарының әсерінен жоғары қозғалады. Созылады және қысқа тұйықталу тоғының күші 300 амперден аспайтын болса, сөнеді. Ұшқын санлауын науында көрсетілген қажетті вольт секундтың сипаттамасын қамтамасыз ететін негізгі ұшқын санлауымен бірге Her faza için негізге санлауға қарағанда әлде қайда аз екінші санлау екі қарыстырылған. Бұл негізгі алшақтықты жабу кезінде мысалы қыстармен сызықты жерге қосу мүмкіндігін жоққа шығарады. Әр түрлі кернеулердегі негізгі ұшқын аралықтарының сипаттамалары бірінші кеседе көрсетілген. Так, я кесесін көрсетесіз. Ол ұшқын санлауының ірі-ряттық күйлері. Бұл кесесінде сол жағында колонкасында желідегі номиналды кернеу киловольтпен көрсетілген бұлын мәндері 6, 10, 20, 35 киловольттер. Сосын келесі үлкен колонкасында разряд қашықтығы миллиметрмен көрсетілген. Оны S1, S2 деп аталған. Сонымен біріншіден S1-ге жататындай найзағайдан қорғайтын құрғыларды қосалқы станцияда пайдалану кезінде сонсын екіншісі подколонка найзағайдан құрылғыға арналған басқа құрылғылар жоқ жерде. Сосын мысалы 6 киловольтке кернеу 6 киловольтке бұлардың 40 пен 20
10 kilolukta 60-30, 20 kilolukta 140-80, 35 kilolukta 250-140. Eğer S2 olsa onda bir jağdayda bu yana kaytadan 6'a 10, 10'a 10 kilovoltke 15, 20 kilovoltke 20, 35 kilovoltke 30 milimetre deyip eskildi olay. Al, ışkın sanalın razriyatlık kerneuleri, eğer 50 Hz jiliktegi əsirlik mene, bu 34 kilovolt, 45 kilovolt, 70 kilovolt, yani 105 kilovolt. Оған импульстік полярлық 10 сонымен теріс 34 киловольтке 21 мен 53 45 киловольтке 10 66 мен 68 70 киловольтке 121 және 134 105 киловольтке 195 220 Радиорадиалдық кернеулері. Негізгі ұшқын сигналдарының олар сөндіруге қабілетті қысқа тұйықталу ағындары кезінде кернеуі 6-дан 35 киловольт ауылдық электр желілерінде пайдалануға болады. Неғұрлым жетілдірілген разрядтауыштар болмаса, оларды қысқа тұйықталу тоқтарында да қолдануға болады. Өйткені барлық дерлік ауылдық желілер автоматты қайта жабу құрылғыларымен AR деп айтуға болады жабдықталған. Сондықтан электрмен жабдықтауды 1-2 секунд ішінде қалпына келтіруді қамтамасыз етеді. Тағы бір есте ұстайтын жөн. Бұл қысқа тұйықталу тоқтары 200 амперден аз болуында түтікті разрядтауыштар доғаны сөндіре алмайды. Және бұл жағдайда негізгі ұшқын аралықтарына тем болады. Найзағайдан қорғайтын неғұрлым жетілдірілген құрылғылар бұл түтікше разрядтауыштар. Желінің әр фазасы үшін бір разрядтауышы орнатылады. Ол электр доғасына ұшыраған кезде газдарды күшпен шығаратын материал жасалған түтік болып табылады. Сіздерге көрсетіп алайын. Мінекей жаңа айтылған түбіне мынау міне екінші мынау екінші нөмірі бар. Жаңағы сол біздің түтікше разрядтауышы. Түтікте электродтары бар. Мінекей мынау түтігіміз, соның ішінде мінекей электродтары бар. Біреуі темір өзек түрінде, екінші
Şayba türünde. Сонымен мінекей біріншісі бұл анау металдан жасалған қалпағы, екінші жаңағы айтқандай электр газогенераторлы трубкасы, мынау сосын үшінші мінекей электродтың ішіндегі, төртінші шығатын саңылау бар металл қалпағы, үшінші жаңағы айтқандай екі электроды. Бұл негізгі алшақтықты жабу кезінде мысалы қыстармен сызықты жерге қосылу мүмкіндігі жоққа шығарады. Жаңағы екі электродтың олардың арасындағы қашықтық ұзындығы элті ұшқын аралықты құрайды. Оның ұзындығы электр желісінің кернеуіне байланысты әрестерді дайындау кезінде белгіленеді. Түтік шенінің төменгі шеті ашық. Оған қисық металл табақша орналастырылған, ол ұшқын саңылауы басталған кезде газдар шығарады. Ұшқын саңылауының жоғары шеті ұшқын саңылауы арқылы желінің фазалық өткізгішімен ал төменгі электрод жерге қосылады. Ұшқын саңылауының мөлшері 14.2 кестеден анықталады. Бұл кесте сыртқы ұшқын араларының өлшемдері. Сіздің алдыңызда оның колонкалары ең бірінші желідегі номиналы кернеуі киловольтпен 6-10. Екінші колонкасы ұшқын саңылауын разрядтық аралығы миллиметрмен. Сонымен оның екі колонка бөлінеді. Біреуі найзағайдан қорғаудың басқа құрылғыларды қолданатын қосалқы станцияларды. Мысалы 6 киловольтқа 15 миллиметр, 10 киловольтқа 20 миллиметр. Екінші бөлімі найзағайдан қорғауға арналған басқа құрылғылар жоқ қосалқы станцияларды. 16 киловольтқа 10 миллиметр, 10 киловольтқа 15 миллиметр ұшқан. Ал енді екі бөлмесі желідегі номиналы кернеуі қайтадан киловольтпен 20-35 болса, 20 киловольт және 35 болса, онда жаңағы айтқандай екі подколонка қайтадан есімізге түсірейін. Найзағайдан қорғаудың басқа құралдары қолданылатын қосалқы станцияларды 20 киловольтқа 80 миллиметр, 35 киловольтқа 20 миллиметр. Жаңағы найзағайдан қорғауға арналған басқа құрылғылар жоқ қосалқы станцияларда онда 20 киловольтқа сәйкес келетін 40 миллиметр, 35 киловольтқа 60
60 milimetre. Мышкын санлауы түтік күнемі керне астында болмауы және ағып кету ағындармен жойылмауы үшін қажет. Асқын кернеу толқыны сыртқы және ішкі саңылауларды жауып жерге түседі. Қысқа тұйықталу тогы түтік ішінде электрик доғасын жасайды. Ол түтікшенің газ түзетін материалына әсер етіп, жоғары температурада газдардың күшпен бөлінуін тудырады. Түтікте 7 паскаль дейінгі жоғары қысым пайда болады. Ол түтікшенің ол иондалған газдарды үрлейді және доғаны атыс тәрізді соқпен сөндіреді. Доға 50 герц жиіліктегі тоқтың 1-ден 3-ке шейін кезеңінде сөнеді. Түтік фибрдан немесе ыңғайлы винипласттан жасалған. Бірінші жағдайда фибр түтік бакелитті түтікке салынады. Винипласттан жасалған түтік қорғанысты қажет етпейді. Түтікшелі разрядтауыштарды таңбалауда олар орнатылған желінің жұмыс кернеуі және қысқа тұйықталу тоқтарының жоғары және төменгі шектері көрсетілген. Разрядтаушылар жұмыс істей алатын қондырғыда, егер орнату орнында қысқа тұйықталу тогы жоғары шегінен асып кетсе, түтігіндегі қысым жол бермейтін жоғары болады және түтік үзіліп доға жанып кетеді. Рұқсат етілгеннен төмен ток кезінде, керісінше, түтіктегі қысым жеткіліксіз болады. Доға өшпейді және радиатауышты өртейді. Ауылдық желілерінде стандартты разрядтауыштарды тек қысқа тұйықталу тогының төменгі шегі бойынша тексеру қажет. Разрядтауыш түтіктің диаметрі 20-25% ұлғайған кездегі бірнеше операциядан кейін доға түзілу кезінде газ қысымының төмендеуіне байланысты разрядтауыш одан әрі пайдалану мүмкін емес.
Tütükçi razryat tavuşlardı aşmin tümün karay 15'ten bastap 20 gradusqa horizontuna bırış kasap ılgal tütükke denbeytin yetip ornatılat. Olardın fazaları kabattasıp kalmaz için olardın çıkartın aymakları kıyılspavu gerek. Yen yetildirilgen вентилді разрядтаушы. Вентилді разрядтауштар. Бір немесе бірнеше жалғыз ұшқын саналылары мен дискінің жұмыс кедергісі тығыздалған фарфор корпусына орналастырылған олардың саны номиналды кернеудін жоғарылауымен көбейеді. Диаметрі 5 және 7,5 сантиметр болатын 200 электродтарының арасында бір ұшқын аралығы пайда болады. Олардың қалдындығы 0,5-1 миллиметр флюдасмен бөлінеді. Сақинаның ішкі бөлігі лава ұшқаны сарлауының құрайды. Виканиттің диэлектрик өтімділігі жоғары материалдан болуы электрик өрісінің күш сызықтарының жезбен жанасу аймағында жоғары концентрациясын жасайды. Нәтижесінде импульстің асқын кернеуі электрод аралық кеңістікті белсендіретін жарқыл тудырады. Бұл оның жазық вольтсекундтік сипаттамада бұзылуын қамтамасыз етеді. Разряд тауышының жұмыс кедергісі велеттен жасалған. Сондықтан вентилді разрядтауыштар көбінесе велит разрядтауыштар деп аталады. Бұл материал сұйық әйнекпен диаметрі 10-13 сантиметрге шейін және қалындығы 2 сантиметр болатын дискілерге жалыстырылған электротехникалық кремний карбидті дәндерден тұрады. Велит дискілер дегеніміз ол сызыққыстығы дәрежесі жоғары, яғни қолданылатын кернеу жоғарылаған кезде олардың кедергісі күрт төмендейді. Демек асқын кернеу импульсінің әсерінің қарсылығы аз. Ал ондағы кернеудің түсуі шамалы. Желінің жұмыс кернеуі үшін импульс өткеннен кейін кедергісі жоғарылайды,
Леспи қысқа тиықтауы тоғы шектеледі. Мәні 100 амперден 100 ампердан амперден төмен. Бұл ток үш күн аралығы арқылы оңай тоқтатылады. Доға дыбыстық және жарық эффектсіз сөндіріледі. Қорғалған объект бүтін күйінде қалады. Суретте 0,38 киловольт беллерге арналған вентилді разрядтаушы көрсетілген. Кейес нөгерде көрсетілген. 4-6. Ол фарфор корпусына, 4-3 фазы фарфор корпусына орнастырылған және спираль серіппемен жақсырақ жанасу үшін қосылған бір ұшқын санлауы, ол үшінші нөмірме көрсетілген мінекей. Вириттің 5 дискінен, вириттің дискілері мынау тұрады. Сосын бірінші қысқыш ұшқын санлауын релінің фазалық өткізушімен байланыстырады. Ал алтыншы қапсырманы жерге қосады. Аларды жерге қосады. Жаңағы келесі суретте, 5-ші суретте, 14-5. Ол ауылдық елдерге арналған желіндектен вентилді разрядтаушы РО-35. Ол 35 киловольтты кернеуге арналған клапан типті арестер көрсетілген. Оның бірнеше ұшқын аралықтары мен дисплейі бар. .038 кернеуі тоқталған типтегі жерлердегі клапан ұстағыштар фазалық сымдарға ілулі немесе кірістерге бекітілген. 10 киловольт кернеулерді қысқыштар мен құрылымдарға бекітеді немесе сөрелерге орнатады. Ал кернеуі 20-35 киловольт үйлерде, олар тегінен арнайы құрылымдарға орнатылады және шиналарға жоғары болтпен бекітіледі. 10 киловольт тоқтатқыштарды шиналарға жоғары және төменге болаттармен қосуға болады. Барлық типтегі ұстағыштардың жерге қосу құрылысының кедергісі меншікті топырақ кедергісі кезінде 10 аспауы керек. Олар болса РО 110 метрге көбейтілгенде аз, РО 100-ден 500-ге шейін 10 метрде, онда 15-10 және РО 500-ден бастап 110 метрге дейін 20-10. Сонымен электр станциялар мен қосалқы станцияларда тиықтау әдетте атмосфераның асқын кернеулерінен қорғаныс үшін жермен қосу жұмыс
және қорғаныс жендерлерімен біріктіріледі. Қатаң түрде импульс деп аталатын атмосфералық асқын кернеуден қорғауға арналған жерге тұйықталаудың белсенді кедергісі жендерілгіш электродтың 50 герц жиіліктегі айнымалы токқа кедергісінен ерекшеленеді. Бірақ ауылдық электр қондырғыларының жерге қосу электродтары үшін бұл кедергіден аз. Демек, егер 50 герц токпен өлшенген электродтың жердегі кедергісі стандарттарға сәйкес келсе, онда соғырылым импульстік кедергіге сай болады. Осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Келесі кездескенше сәлемет болыңыздар.